Так, Дейлидің ауылына келдім ау. Мен тек мынаның камерасын алып алдым. Короче, мен Дейлидің 404, 404 осындай адамымын. Так, бүгін біз, короче, осы Дейлидің ауылын құртып тастауымыз керек. Ол ұйықтап жатқан сияқты. Так, так, мына ауылды мен ешқашан ұнатпаймын да. Ендеше бұл ауылды жоқ қылып жіберу керек, өйткені мына ауыл ұнамайды. Бірақ деген маған кейін өмірде қайтара алмайды. Ал енді мынандай ютуб хаус, бірінші мына ютуб хаус жарамыз. Кетті ютуб хаус. Ал енді, кузница, сенің кезегің келді кету. Анау, мінекей, мынаның бәрін бізге жағып тастау керек. Мә, Дейли, мә, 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 мә. Ал ендеше мен кеттім. Ай, аяғым, айбай, айбай, аяғым, айбай, аяғым сынды, айбай, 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 айбай. Уф, ё-моё, ютуб хауза не болды, ей? Ей? Чё? Ойбай, аяғым, айбай, аяғым, айбай. Ей, ютуб хауза не болған? Ойбай, аяғым, айбай. Так, салайыншы. Айбай. Уф. Уф. Нормально болып қалды. Айбай. Ютуб хаус не болған? Айбай. Короче, хайбанның дауысы маған Дейли. Мынаны қараңдар. Ютуб хауза не болған? Айбай. Ұйықтап жатыр едім, келді. Бірдеңе жарып кетті. Аяғым жерге келді. Былш етті, аяғыма бір тас түсіп кетті. Блок. Айбай, аяғым жаман ауырып жатыр. Әлі де ауырып жатыр салсам аяғымды. Так. Короче, білмеймін, достар, не болған. Вообще не болған білмей отырмын. Так. Да ё-моё. Айбай, ютуб жаман болды. Мынаның үсті, ай, е? Кузнеца, кузне. Тоқташы, тоқташы, мынаның бәрі қайдан болып жатыр, ей? Түсін ба, мен өңім ба так? Ай, құдыққа тез, құдыққа секіре салайыншы. Сосын гипс қанша аттың ол, гипс па, гипс, сосын азамат, қанша цемент керек? Ойбай. Так. Уф, болды. Уф, ой. Түсім емес па, не мынау мен? Не бәле? Ауылдағы жителдер қайда та? Айбай, не. Ей, ана бір житель тұр ғой. Ей, житель! Үйді қалға не болған? Кузницаға не болған? Сенің үйіңе не болған? Білмей, короче, сен, сен емес пе ауылда жарып кеткен? Мен емес қой конкретно, не болды? Мен деп тұрсың. Үсті қат қат, үсті қат қат, сенің үстіңмен Дейли 404 келді ғой. Сенің есіңде, сенің ютубың кінәлі. Мен ютуб кінәлі? Неге мен ютуб кінәліген? Енді сенің каналыңда 404 шықты ғой. Содан кейін пайда болды ғой. Қумай, қумашы. Сол ма, не? Не, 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 сол. Айбай. Сен жақта не алып отырсың онда? Ей, мен Дейли 404-ті танып отырмын. Айбай, достар. Мынаның бәрін Дейли 404 жарып кеткен ба? Ё-моё. Сонда бұл қалай, достар? Сол қайда, қашан шығады дегенде? Йо, қашан шығады, любой кезде шығып қала ма артынан? Иә, ол любой кезде шығып қалады, артынан итеруі де мүмкін. Айбай. Ё-моё. Мына қараңдаршы, қалай істеп тастаған. Ана жақтарға тиіспепті. Ей, мә. Ей! Сауап болды Дейли. Құлады, аяқ сынды, бәрі. Басы жарылып кетті. Дейли 404 келді, Дейли тұр. Ол енді тұрмайды. Ей, кет менің жеделімнен. Ей, Дейли, тұрып. Так. Я да тұрдым ғой. Не болды? Жапса. Аш, аш. Ашмын. Дейли, көмектес. Қалай көмектесемін? Жазып тұрды, Дейли, мен көт көмектесемін. Е, ол неге көмектеспейді? Сенен жерді алды. Мә. Мә. Ал енді сен мен кетейін. Айбай, аяғым, айбай, айбай, айбай. Так, айбай. Жеделге құтқарамын, күт. Айбай, айбай. Так. Айбай. Айбай. Так, на. На. Уф. Уф. Так. На. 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 Уф, аяқ, қолым, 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 қолым. На. Ей. Жедел аяқта. Так, мына бәрі сынып. Так. Так, оп, мә. Мә, мә, уф, уф. Уф. Жедел қайда? Жедел қайда? Яқын біреу шығып кеткен ба? Бәле, 404 Дейли. Достар, бізге Дейли 404 келді. Ойбай, аяжа, аяқта тағы итеріп. Аяғым жаман ауырып тұр. Ё-моё. Достар, мен уже ютубер болдым. Баяғыда фейгім жоқ еді, мен қазір Дейли 404 деген адам шықты. Маньяк адам Дейли 404 келді. Айбай. Молодец, үйдің бәрін быты шығып кетті. Пойдем, достар, мен кері қайтарамын. Егер сіздермен Дейли, аман, көріскенше сау болыңдар.